Армысыздар. Былтыр Қазақстанда Hyundai бренді бестселлер атанды. Ал кәрістердің өздері қандай көлікпен жүреді? Акцент? Бәлкім Тусан? Жо-жоқ. Бүгінгі шолуда Кореяда және Шымкентте жақсы сатылатын Hyundai Grande. Серің әуелің мүмін толысы әппейен. Шындықты көргенде ағайындар өйтейет. Мейлі мұрның тар болмайды тек қан өлтейет. Менің бейілден қалған кейімін күн кейет. Сұрақтар толпасқа. Неге ағайындар өтпеттім бе басқа. Бірақ бұл жүріктің армандары асқа. Төбіңді тұр тәуелсіздіңнің аспаны. Аграрлық мемлекет болған Корея 40 жылда технологиялық лидерге айналды. Замандас кәрістердің ата-әжелері күріш жеп, автобусты абонементпен жүретін. Еңбек қорлық пен білімге құштарлықтың арқасында қараңыздар қандай жетістікке жеткен. Оншақты мың қазақ бүгінгі таңда сол жаққа барып, қара жұмыс деп отбасын асырауға мәжбүр. Алыстан Infiniti Q50 еске салады. Оптикасында BMW-мен ұқсастық байқайсыз. Клиренсі төмен болғандықтан спорттық мінезі білінет, моторда осал емес. Кореяда алдыңғы жетекті Grandeur-ды такси мен үлкен компаниялардың жүргізушілері жақсы көреді, өйткені ұзындығы 5 метрді құрайтын седанның моторы қарқынды және салоны комфортты. 3 литрлі GDI моторы 266 ат күшін береді. Жоғары айналымдағы моменті 314 ньютон-метр. GDI болғандықтан бензин мен майға талғампаз. Бұған тек қана 95 құйған абзал және майын 5000-ді бір рет ауыстыру керек. Егер сізде жүрісі 30000-нан аспаған кәріс көлігі болса, Toyota-ның 0V20-сын құюға болады. Тағы бір альтернатива Mobil-дың 5V30-ы. Шымкент тұрғындарында мұндай майды Mobil 1 центрде құюға мүмкіндік бар. Кореяның экономикасы енді көтеріліп келе жатқанда ауқатты кісілер дәу қара седанмен жүретін. Аш шалаңа, шиборбай, қылгеңірдектердің санасында үлкен седан жетістік көрсеткіш сияқты бекітілді. Жеткіншектер өскен соң флешбек сияқты мида сақталған бала арманын іске асыруға кірісті. Әдемі дисклер көліктің ажарын ашады. Үлкен дөңгелекпен жүрген сәнді көрінеді әрине, бірақ біздің жолдарда аспаға зиян. Grandeur 17-ші, 18-ші және 19 дюймдық дисклермен максималкада сатылды. Бұның LPG нұсқасы бар, тек қана газбен жүретін Grandeur-де 6 сатылы автомат қойылады. Біздегі сияқты 3 литрлі атмосфералы V6-да 8 сатылы гидротрансформатор. Түптің түбінде барлық модельдерге турбомотор қойылады. Таяуда кәрістер V8-ді мотор гаммасынан алып тастады. Қараңыздар, аяққа қанша орын бар. Панорамалы шатыр біздің халыққа ұнады. Кәрістердің мына алдыңғы орындықты жылжыту функциясы да прикол ретінде өтті. Артта отырған адам нағыз патша ғой. Ол әуеннің дауысын шығарып азайта алады. Егер жүргізуші той думан радиосын тыңдап отырса, мүлдем өшіріп тастауға мүмкіндігі бар. Grandeur-дің дыбыс изоляциясы жақсы, алдыңғы есік терезелерінің әйнектері қосарланған және нығыздағыштар көп. Міне біріншісі, екіншісі және шанақтағы үшіншісі. 9 қауіпсіздік жастығы. Электрожетекті орындықтарының жылытудан бөлек вентиляциясы да бар. Былғары салонның түсі комбинацияланған, опциялардың қатарында диодты оптика, 360 камерасы мен проекция, автотежеуіш пен адаптивті круиз-контроль. Саймандар панелі комбинацияланған, спидометр мен тахометрдің арасында 4.2 дюймдық супервижн мониторы. Ортада 8 дюймдық дисплей, көлік жаңа емес, бірақ мультимедиа жүйесі заманауи. Apple CarPlay мен Android автоны қолдайды. Телефон Bluetooth арқылы жылдам қосылады. Бұл жерде QI стандарты бойынша телефонда сымсыз қуаттау жүйесі бар. Орталық консольда 2 стақан қойғыш, электронды тежеуіш, авто hold түймесі, Drive Mode-тың көмегімен жүріс режимін таңдай аласыз. Парктроник, камера және перденің түймесі де мына жерде орналасыпты. Қалған батырмалар стандартты. Мен бұған дейін Hyundai Sonata-ға шолу жасаған, көрсеңіз ұқсастық табасыз. Жүрісі байсалды ғой, жарықтықтың шіркі. V6-ның қарқыны да жетеді. Комфортты жүріске тахометрдегі 1500-2000 айналым жеткілікті екен. Азынаулақ статусты білдіретін машина ғой. Жасы 30-дан асқан жігіттерге қауіпсіздік системалары керемет жұмыс істейді. Әрқашан белгі беріп, қауіп-қатерден сақтауға тырысады.
Жүксалғышта біраз зат сияды, шаңы сияқты ұзын заттырға люк ойластырылған, көлемі 501 литр, бұл маңызды емес. Басысы материалдары сапалы, кронштейндер әдемі жабылған. Максималды комплектацияда жүксалғыш қақпағы электрожетекті. Автомат селекторын әрге салғанда артық перде автоматты түседі. Бұл функцияның аса пайдасы жоқ, бірақ премиалдығын аңғартатын E-класстан көшірілген фишкаға. Кореяда жаңа грандердің бағасы 28 000 доллардан басталады, опциясына байланысты қымбаттауы мүмкін. Жүрілгені әрине арзанырақ. Қазақстанда 2018 мен 2019 жылғылары most popular. Олардың бағасы шамамен 10 миллион, бірақ оның арасында LPG де бар. Біздік сияқты 3 литр GDI, максималкада 13 миллион 500 мың теңге. Тек қана грандер емес, Қазақстанда ресми сатылмайтын кезгелген кореялық көлікке тапсырыс беруге болады. Мен үнемі жарнамалайтын Азия Трейд Шымкенттегі Жібек жолы көшесінде автосалон ашты. Мына тұрған құлагерлердің арасынан таңдау жасай аласыз. Бонуспен алғашқы ТО тегін, толық ақпарат сипаттамада. Номерін жазып қоямын әрине. Кәрістің Камри бұл. 2017-де өз отанында жыл автомобилі номинациясын ұтты. Соңғы 4 жыл бойы сатылым бойынша Кореяда бәрін жыртып жатыр, тіпті Саната мен КВС айдалада қалды. Арт жақтан қарағанда Dodge Charger-ді еске салады. Мына ұзыннан ұзын оптикасы 4-ші буыннан бері жалғасып келе жатыр, қайталанып. Грандюр деген жазу бірден көзге түседі. Арттан қарағанда мұржалары фейк емес, газ шығару жүйесінің құбырлары көрінеді, үңіліп қарасаңыз. Солай да солай қарағым 30-дан асып барамын. Кәрістер біз сияқты артта қалған мемлекеттерге Акцент, Рио сияқты көліктерді сатып, өздері грандюр мінеді. Тар жерде тұратын хангуктар үлкен машинаға ұмтылуда, біз болсақ Нексия мен Акцентке тығылып қысыламыз. Өмір шындығы сондай. Арнаға жазып лайк басыңыздар, көңілден шығатын жақсы көлік бәрімізге бұйырсын.